бәрібір жастарын мас дүниеге мас неше түрлі не мас білімге мас білімге мас мынау қазақ кезінде бізде оқу өтіп кетті дейтін болған оқып өтіп кеткен қазір оқуға мас кәдімгі сол оқуда тұрған ол да қуат қой енді білім деген сол білімді алды да қазір соны қорыта алмай семіріп жатыр неше түрлі кәдімгі құтырып жатыр тіптен сол оқу өтіп кеткеннен алаңсыз өзі адамдыққа хайуандыққа айналып кетіп жатыр да жынды болып кетіп жатыр міне осының бәрі енді біз енді оны түсіндірейін бұның бәрі ислам мінекей құранда тұр ғой ислам әрі қарай бұл дами береді өйткені неге біз ислам дін өзгермейді деген ол ақымақ енді біз не істедік алдық та дінді несін құрту үшін жоғалту үшін дінді біз сенім деп вера деп не қылдық яғни сен ана құдайға сенесің бе сенбейсің бе өз еркің деп міне көрдің ба дін адамдық ол мына дін деген кешегі біз айтып қойдық қой мына душевность духовность соны жетілдіреді дегенге біз оның бәрін алып тастадық та енді қазір біз ел билікке сенеміз бірақ ол дініміз ғой сол енді жалған дініміз иә бізге айтамыз қазір нұр отан бар енді қазір партия құрамыз да біз әбілязов келеді де біз құтқарады деп сенеміз көрдің ғой әбілязов бізді құтқарады біз осы дүние көбейсе біз жақсы бақытты өмір сүреміз деп сенеміз біз енді ойлаймыз мына орыстан құтылсақ ана таңбасын не алсақ біз керемет бір бақытты рухани кәдімгі жетіліп кетеміз деп ойлаймыз көрдің ба біз духовный елге айналамыз дейміз да біз енді осындай сөйтіп міне осының бәрі сенім ғой сенім енді сенім болған енді оны алмақұл енді дін сенім болса ол да дін ғой енді дін ғой енді сенім болса жоқ дін деген не болу керек ар болу керек ол нравственность мінекей бірінші армен байланыс армен байланыс дін мінекей біздің нрав кәдімгі свой нравный дейді не нравственный дейді осының бәрі айналып келген біз дініміз осы нрав болу керек яғни біздің өмірге деген көзқарасымыз өзімізге өмір сүрудің біздің мына әдет ғұрпымыз мінезім бұл айтады дін деген көркем мінез дейді мінез деген нрав қой енді айналып келгенде солай емес па орысша аударшы енді орыстан қайтып алсаң бізге түсінікті болады былайша түсінбейміз мына енді білімді арыстан баба арқылы беріп жіберді ол білім емес ілім ілім ілімнің кілті ілімді енді соны қазақта айтқан ілім мен білім деген ортасын ұстанбасаң бүлін деген ол неге егер де біз қазір осы ілімнің соңына түсетін болсақ мысалы құдайдан хабар келіп жатыр бір неше түрін көріп жатырсың түсінде тек сен сонымен шектеліп оны сен енді мына қасиетті дамытпайтын болсаң онда сен сонда ол бүліншілікке түсесің бәрі яссауи бабамыз айтқандай талай әулиелер сират көпірінен құлаған дейді сен мен әулие болдым екен деп ел кезіп кетіп оның бәрін ол сенің сол мінген әулиенің пайдасын көрінбейтін болса халық сонан мынау біздің қазіргі заманға сай өзіміздің мына жақсы мен ақ пен қараны ажырататын жақсы мен жаманы біз осыны меңгермейтін болсақ ол не болмайды ол енді тағы да бүліншілікке ұшыраймыз біз дініміз ол қандай ілімді болам қазір мына тарихатшылар 4000 бар дейді қаншаны жиналып алып соған не пайда беріп отыр халыққа қазақ халқына сұрауға болады да мысалы масқа қазір намазды оқытып жатыр осындай балдарың беріп жатыр бірақ солар не пайда беріп отыр медицинаға не пайда беріп отыр мынау бір күні мынау машиностроение мынау не пайда беріп отыр машина жасау математика физика мына ғылымдар соларға не пайда беріп отыр егер де ол пайда бермейтін болса онда ол дін емес ол ислам емес ислам кезінде әл фарабиларды шығарды ислам кезінде игнукин шығарды ислам кезінде ұлықбектерді шығарды мінекей осының бәрін исламнан тарады ғой сол кезінде осының бәрі ислам шығарды мінекей исламнан пайда болды мінекей бәрі исламның өнімдері ғой айналып келгенде сөйтіп тұрып енді тіптен менделеевің кешегі анау ломоносовтардың бәрі исламнан шығады ол қалай болады өйткені ол құран келгеннен кейін келдер ғой құран келген әлемнің жаны келді ғой құранды құдай айтып тұр ғой тек қана мен арабтарға соны мына деген жаңа намаз оқығандарға түсірдім деген құран әлемге насихат деген яғни әлемге қуат беретін мұхаммед пайғамбарды әлемге рахмет түрінде түсірдім деген міне ол арабтарға қазақтарға түсірдім демеген анау тек қана осы намаз оқитындарға әлемге рахмет түрінде құран тұр ғой енді біз сен құранды оқып тұрып біз енді осында құранға қарсы шығамыз да құранды оқып тұрып біз қазір аллаға ортақ қосамыз қазіргі бүкіл мазхабымыз біздің тарихатымыз біздің ел билігіміз осы білімді қауым бәріміз отырамыз да аллаға ортақ қосамыз ортақ қосу деген не құранның аятына қарсы шығып өзімізше бір аят шығарамыз да ол ойымыз былай еді деп құранда былай деген құранның негізінде бір біріне ұқсас аяттар бар деген бірақ деген
Бірақ деген мына осында жасырын құпия аяттары бар деген Құранның. Оны деген Алланың тек ғылым берілген ақыл иелері ғана түсінеді деген. Яғни Құранның көбісі ашылмаған ғылым ақыл даналыққа жеткен ақыл иелері ғана түсіну керек. Солар тәрбие. Ал енді қазіргі біздің ақыл иелеріміз кім? Ғылым берілген. Біздің отырған анау 25 жастағы тұрған анау имандар, Құранды арабша оқымағандар, оның қазір жастар, осылардың бәрі біз ғылым иелері болып танылады да, міне даналық. Ол ғылым иелері, яғни бұлар Алла Тағаланың тікелей осындай алдының құзырына жеткен сүйікті құлы енді арып отырсаң. Осылай болып тұр ғой. Міне осының көзі ақмақтықта. Ол Мұхаммед пайғамбарымыз 63 жасқа келгенше Құранды ол түсірді. Бірақ оны әрі қарай мен өзі сұран өтіп кетті. Яғни 63 жасқа дейін біз Құранды, біз қандай ғұлама болсақ та, біз Құранды толық меңгере жалғана алмаймыз. Міне, ол пайғамбар жасы деген, ол міндетті түрде. Қазір мен 61-ден кейін 62 кеттім бе, мен өзім жасыма лайық қана сол Мұхаммед пайғамбар жүйесіне жалғана мінекей. Мен ар жағын әлі жеткен жоқпын. Ал ол қайлы мен мүмкін 63 қанды жетпейтін шығармын. Көрдің бе, осындай біздің мына қазіргі үлкендердің Құранды тастап қойды, Құранды оқыс жоқ, ешкім үлкендер жетті демейді. Енді зерттегісі ретінде бар ғой, енді жазушыларымыз бар, бәрім. Бірақ олар не істейді? Жалаң бас жүреді, бас терісі жабыспаған, бойы жеті әлемі жоқ. Жеті әлемсіз сен Құранның жетіншісін қалай түсінесің? Сенің киімің толық болмаса, мына шариғатың дұрыс болмаса, біздің ортақ қазық арабтық тұрғыдағы түсірген үгіттік Мұхаммед пайғамбардың сүннеттерін орындамасаң, Құран асылмайды саған. Оның жалған. Ал енді соны орындап, мен сен жасың келмесе, тағы да ашылмайды мінекей. Өйткені сен өмірге, енді ал мақыз сенің жасың келген екен, бірақ сен өмір бойы столдан тұрмай, сен қаламмен жазып неғатын болсаң, еттерің, арам теріңді жұмсамасаң, еңбек етпесең, сөйтіп жүріп мен Құранды білемін деген, қарны қампиып, ғана арам жинап алып, олды келмейді мінекей. Қазір арабтардың түсінбей айтқан жоқ, олар еңбек етпейді. Міне. А еңбегің неге? Осында тағы Құранда тұр. Мұса пайғамбарымызға 8 жыл қой бақтырды. Қой бақпаған пайғамбар жоқ. Еңбек етпеген пайғамбар жоқ. Мұхаммед пайғамбарымыз бала кезінде қой бақты, еңбек етті. Өзің тамағын өздері істеп білмейді. А қазір біз қазір дайын тамақ қолымыз қимылдаймыз, арам теріміз жұмсамаймыз, қалалық қойып жүреміз. Бар болған біз неге қызметке қойса, біз Құранды да білгіш болып кетеміз, біз керемет болып кетеміз. Мінекей, ол сосын айтайын, біз енді ғылым дейміз. Ғылымды деген ол деген. Құранда айтып тұр ғой, ол ғылымды Алла Тағала береді деп отыр ғылымды. Яғни Құраннан кілтін береді. Тұр ғой кілін. Мен мысалы екі кілт алдым. Екі кілтім өзіме маған екі кілт берді Құраннан. Бірақ ол енді Құранда деген екі ақ кілт емес қой. Қаншама аят бар? Қаншама сүре бар? Демек ол мен екі кілтпен оны Құранның бәрін түсініп кеттім деген Алла Тағала маған берген кілті ол екі кілт. Мұхаммед пайғамбар мысалы Адам атадан бұрын келген дейді да нұрым. Олар себебі неге? Адам атадан бұрын жардың нұрын жаратты адамзатқа. Яғни соны Құранда айтқан, мен деген өмір бойы іштеріңде болсам да сонда да түсінбейсіңдер ме деген. Ей Мұхаммед, айт оларға дейін, мен сендердің өмір бойы іштеріңде болсам да сендер сонда да түсінбейсіңдер ме деп. Мұхаммед деген не? Ол адамзаттың жаны баста. Мінекей. Сол адамзаттың жаны ол 47 санменен осы Құран болып бекіді. Мұхаммед пайғамбар болып белгіленді адам болды. Міне жан. Бұрын ол жанды Алла Тағала сол жаратты да бәрімізге жанды беріп отырды, жалғасып отырды. Енді мұнан былай енді жанның ең жоғарғы дәрежесі Мұхаммед пайғамбар. Міне. Біз жанды ең көбейт өсірген кезде біз Мұхаммед пайғамбардай ғана сол жанды қуатқа жетеміз де, онан артық жоқ. Болды. Соны тоқтады жан деген. Соны ол енді соны осыдан шығады. Қазір пайғамбарлық пен елшілікті ажырата алмайды. Пайғамбарлық деген не? Пайғамбарлық осы жанның қуаттары ғой бейнеленген. Пайғамбар деген жан. Сондықтан енді Құранды түсірді, сөзін бекітті, енді айтты пайғамбар енді келмейді деді. Яғни жан Мұхаммед пайғамбардан артық болып енді жаратыла алмайды деген сөз. Яғни сөздің қанша сен неге бір айналып келгенде Мұхаммед пайғамбар енді бүкіл сөз келеді де Құранға қарап тіріледі. Сөздің дамуында бәрінде енді біз ойдан сөз шығарғанмен де оны терістеліп отырады. Мұхаммед пайғамбар арқылы ғана сөз үйретіліп отырады. Міне. Сондықтан енді Мұхаммед пайғамбар енді ақыретке кеткеннен кейін енді ол Алла мен некортылы мәңгілік елші болып бекіді. Енді Алланың айтады ғой енді. Алла дейді адамдарға дейді, сөйлеспейді дейді.
сөйлеспесе сөз дамымай қалады ғой. Ол кезде тоқтау керек бар. Тіл дамымайды, сөз дамымайды. Барлық адамдың ұғымында, яғни сендерге өмір бойы істеріңде жүрсең бе, сонда да түсінбейсіңдер ме деген түсінік ақыл жанмен байланысты. Жан өскен сайын ақыл өседі. Ақыл мен жан екеуі бір-біріне байланып тұр. Сенің жаның қазіргі біздің түсінбейтін себебіміз, біздердің жандарымыз өспей қалған, сосын көп кезде сағынып қанша білім бере бер, ақыл жоқ түсінбейміз бір-бірімізді. Ақыл өспей. Ана жаны ұқсастар, олар бірін-бірін түсінеді. Мінекей. Мысалы, ана партия құрып жатқандар, олардың жаны ұқсас. Жандары. Ана отқан ел биліктің бәрінің жаны бірдей. Шерк қайналып кеткенде, олар бірін-бірін түсінеді де, ал қалған түсінбейді. Мінекей. Осындай әйелдер де қазір бірін-бірін түсінбейді. Әйелдер бірін-бірін ұмымен, сонда не де, жан мен ақыл не болады? Ол ымды түсінеді. Қазақта айтады, ымды білмеген дымды білмейді дейді. Міне, жанды адам ол саған сөз емес, ыммен түсінеді. Мінекей. Жан оны көріп тұрады, айтып тұрады да. Осындай жағдайда енді елшілік не істеу керек енді? Сол Мұхаммед пайғамбар өзінің жанының дәресіне дейін жеткізу үшін Мұхаммед пайғамбар өзі елші болды. Яғни біздің жанымызды өсіруге Мұхаммед пайғамбар осы рахмет болып Алла тағала, міне рахмет деген сол жанды өсіруші. Сондықтан біз енді қазір біздің жанымыз Мұхаммед пайғамбарымыз түгі кеше өткен анау ата бабаларымыздан әлдеқайда төмен тұр. Біздің жанымыз, жанды қуатымыз, себебі біз ұғына алмай жатырмыз. Сол кісілердің айтып кеткен сөздерін біз ұғына алмай жатырмыз. Егер де біз жанымыз абайдікіндей болса, қазір бүйтем, намаз оқысақ болды біз бәрі. Иә, көрдің ба, осының бәріне енді намаз оқыса болды деген былай он. Намаз дұрыс. Мынау ортақ қазығы, намаз керек арабтың. Бірақ бұл кезде Мұхаммед пайғамбарға былай деген: "Ей Мұхаммед пайғамбар, сенен бұрынғы пайғамбарларға, елшілерге түсіргенді сен жалғастырмасаң, түк емессің" деген. Міне. Сосын жалғастырмасаң. Сосын тағы да Құранда 5-ші аят, 5-ші сүре 69-ші аятпен тағы ескерткен. Мұхаммед оларға айт: "Сендер бұрынғы пайғамбарларға түсірген Інжіл, Тәурат білмесеңдер, түк емессіңдер" деп айт деген. Түк емессіңдер. Яғни біз енді бұрынғы замандар соны білмесек, Тәуратты білмесек, Інжілді білмесек, біз адамат Нұхқа дейін осы жаңа айтқан пайғамбарларды білмесек, біз онда түк емеспіз. Бірақ енді оларды білу үшін не істейміз? Біз жанымызды сол жібін ұзартамыз. Қазір бізге енді қиын. Бұрынғы уақыттарда Мұхаммед пайғамбар оның арзан, олар оңай болды. Адам атаға дейін жалған қашықтық аз ғой. Ал біз енді адам болу үшін бүгінгі күннен бастап анау адам атаға дейін жалғанымыз керек. Күміс жібіміз. Бұрын кәдімгі 10 шақырым болатын болса, қазір 1000 шақырымдан да айтып көрдім. Оны қалай жасайсың? Оны жасайсың, оны енді Алла тағаланың берген нұрымен өреміз соны. Алланың жібі дейді оны. Алланың жібі діл мінекей. Спиралы ғой мынау. Сол діл арқылы өреміз. Ол үшін біз жанға қуатты жинай береміз. Мысалы, сен енді қазір тазар бос қамшыдан өтіп жатсың. Осы жаның, сенің жаның қазір қашықтығы бір түнде шамал жерге ғана барып келеді. Я осы Қазақстанды ғана аралап келеді. Бұрынғы жүрген ана Ақтөбені соларды ғана көресің. Бірте-бірте сен енді сен жаның, сенің ана бұрынғы өмірлігі жалғанатта, сен француздармен кездесуің мүмкін, сен қытайлармен кездесуің мүмкін, сен Арабияда жүруің мүмкін, сен Меккеге баруың мүмкін, осында көре бастайсың. Бұл жанның енді күміс жібінің ұзарғаны, қуатының. Неге? Соны Құранда деген, олар машайықтар мен ғалымдар алтын күмісті жинап алады да Алланың жолынан тосады дейді. Олар сапар шекпейді. Шапар шекпейді жанымен. Шапар шекпейді, айын көрмейді. Алланың жолынан тосады дегенде, олар жалымдар деген. Сондықтан сен енді миғражға дейін сен күміс жібің жететін Мұхаммед пайғамбар дәрежеге жетуің керек миғражға. Қазақтан осындай миғражға шыққан мінекей 10-ші ашық болған жалпы 50-дің үстінде осындай саны бар еді. Сонда миғражға шыққан қазақ халқы міне жанның қазақ халқында осындай дәрежеге жеткен мінекей. Бар адам. Бар. Яссауи бамыз ол ашықтан ашық. Сол ол Алла тағала мен Астанаға көрдім деген. Астанаға шықтым деген. Астана деген Алланың алдында 99 баспалдақ қой енді. Сол Астана деген сол баспалдаққа біздің жанымыздың қуаты жету керек. Мінекей осындай жан қуатын өсіру үшін бізге не керек енді? Бізге мынау біз енді бірінші намаз керек ислам. Ол шариғат керек мінекей. Шариғат ортасы қазық қой. Сол шариғатпен екі ортаны біз жалғауымыз керек енді. Біз қазір Мұхаммед пайғамбарға дейінгі аралықты жалғау үшін біз мына ата салт дәстүрін біздің әулен жеті атамызды меңгеруіміз керек.
мұның жалғанымыз керек. Оны қалай меңгереміз? Оны біз ата жолында соның бәрін қазір соны меңгеру білмейтін, біз ұмытып қалдық, қалай меңгеріміз білмейміз. Сондықтан не істеді? Құранда айтқан, сондай заман келеді, біз бәрін ұмытамыз. Меңгерудің дінді де жоғалтамыз. Сондай заманда кешегі недегі пендеміз ғой деген айтқан міне аят осан келді. Сендерге өліктермен сөйлестірем деген. Өлілер ақырет. Я алдарыңа бәріне шын періштелер түсірем деген. Сонда сендер нанушы емессіңдер деген де. Алла қаласа басын. Сонда Алланың қалауына жеткендер сол өліктермен сөйлесу. Сен мысалы жеті атаңменен аянмен жалғанасың. Сөйлесесің. Оны өзің білмейсің. Ұмытып қаласың, өйткен ұрлатып қаласың ғой. Сосын жеті атаңнан шықтың ба? Ең сол жеті атаңның да ар жағында тағы кетеді ғой. Жеті ата, жетпіс жеті ата кете береді. Сен сөйтіп жалған, ясауи арқылы арс енді бұл жерде тіге енді біз анау екі ортаны масхабтың бәрін аралап жүрмес үшін бізде оп-оңай біз Арыстан бабаға жалғансақ, біз бірден Мұхаммед пайғамбарға жалғанамыз. Сахаба ғой. Көзің көрген. Қараш. Ал қалай қазақ оңайлатып қойған. Бізге Ясауиға жалғану үшін біз Абайға жалғансақ болды. Абай атамызға жалғансақ, біз Ясауиға жалғанамыз. Оп-оңай мінекей. Абай атаға жалғансақ, мінекей, Ясауиға жалғансақ, біз Арыстан бабаға жалғанамыз. Сондықтан бірінші Арыстан бабаға түне дейді. Сосын бар тіле дейді. Көрдің ба Ясауиға? Осылай жалғанамыз. Кімнен тіле дейді? Ясауиның басынан Түркістанның тілі дейді. Құдайды. Алладан тілейді. Енді мына бір осындай сұрақтар бар ғой. Әлі қойып отырмаған. Жоқ, осындай сұрақ көріп отырсаң, надандық сұрақтар да. Сен Құран оқығаннан кейін тіледің ғой болды. Бұл тіледігі біз айтамыз, тілегенде сен Құран оқы дейді ғой бар. Барған. Аруақтан сұрайсың. Жоқ, ол надандар ғой. Сондықтан оларға осындай қауқыны, Ихса пайғамбар осындай жағдай айтқан, сахабаларына айтқан. Осындай бір әңгімені айтып тұрып, қанды біз соны түсінбедік қой деген, сендер бақытсыңдар деген. Оларға осылай түсінбейтіндей сөз айту керек деген. Оларға түсінбе. Оларға жаңа шайнап беруге болмайды мінекей. Қармақ беру керек. Балық біз не істейміз қазір? Анау түкірігіменге дейін шайнап береміз де, мынаны былай ету керек деп. Жоқ. Өзі түсініп алсын. Түсінетін адамдар түсінсін, түсінбейтін адамдар қойсын. Осылай болу керек та. Өйткені саған тілі дегеннен кейін саған қоғамды Құран оқымасаң қалайдан тілейсің? Қазақтың дәстүрі ғой. Қанды қазақты көрдің әуелі әмбелесіне мектептен әке ішіңе барып, Құран оқымай бара салып, қолын қалтаңа салып бер дейді. Маған бер, маған мынандай болды. Ондай бізде жоқ қой біз. Біз христиан емеспіз, біз басқа ұлт емес, біз қазақпыз ғой. Біз барсақ бірінші дәреті алып, Құран оқимыз. Құран оқыда енді Құранның мағынасында тұр ғой араб тілінде. Әлхамдулиллахи раббил аламин, бисмилла рахман рахим, алланың атымен бастаймын деп айтасың ғой енді. Сөйтіп Құран оқисың. Сосын Аллаға жарбаласың, Аллаға айт. Ал сен енді өзің тілемейсің, әулетің Алла тағала мыналарға өлілерге иман бер дейсің сен. Әке шешеме мен жәннаттан ете көр деп сұрайсың ғой. Жәннатта болсын. Тілегенің сол емес пе сен? Сен әке шешеңе тілейсің, жәннатта берсін деп. Көрдің бе? Құраныңды сен Аллаға өткіздің. Сөйттің де әке шешеңе тілеп тұрсың, өзің емес. Ал одан кейін сосын өзің ішіңнен не тілесең, ол оны қабыл қыла ма, қабыл қылмай ма, ол Құдайдың өзі біледі. Міне көрдің ба, біз әр қадамымызды, біз ана барса болды, ана болды, Құдайдан емес, әруақтан сұрап жатыр дейді. Осы надандыққа бәрін ұнатады және. Міне. Осы надандыққа, осы тұрған надандыққа осы ақылды байлап қойып деген осы мінекей қазыққа байлап. Анау әулиені барып тіледі дейді. Құранды сонда не істеп тұр? Сосын айтып жүргендер Құранды мазақ қылып тұр. Құран егер бисмилла рахман рахим деп айтқаннан кейін ол құдірет қой, Алланың сөзі ғой. Болды, бар нәрсенің бәрі сол қуал болып кетті мінекей. Жақсы аға, енді жаңағы әулиелерге қонғаннан кейін, тілегеннен кейін, яғни рухани жалғанасыз. Енді оған сен міндетті түрде сен көлеңкеңді өткізесің. Ол тұрған жәннаттың есіктері. Сонда енді Құранда тағы да бұл жерде қаласың Құранда тұрып, біз сендерге жолға көрсетеміз деген. Біз деген. Біз сендерге несібе береміз деген. Біз сендерге ұрпақ береміз деген. Құранның бәрін бастан аяғына дейін біз деген. Біз деп тұр ғой. Біз деген не? Ол Алланың бірі ғой. Бір. Біздің бәрі қаншама өмірден әулі әмбилер, өтіп пайғамбарлар, бәрі айналып қалғанда ол Алланың досы бір. Міне, Алланың досы бірінен ол аспандағы жұлдыздар сол арқылы береді ғой міне. Бізде қазір сөздің айналып қанша уақыттардан бері қарапайым ғана бір сөзді түсіндіре алмай, соңы біз ана жастарға бейімделе алмай жатырмыз. Олар керінше олар жастар үлкен болуға бейімделу керек. Біздің мына философиямыз жоқтығы, біздің үлкенді тыңдау жоқтығы, осы біліп айтып отыру жоқтығы, біздің осындай міне қазақ халқындағы біз надандықты өзіміз қолдан жасадық мінекей.
Қаз ана жас балдар коммент жазады, нашты балдар айтады, жас балдар өзім керемет бір айтады, біз соған айтамыз, енді соған қарай бейімделемізді. Міне, елбасым Назарбаевтан бастап, ана жас балдарға бейімделді, шақырып алып, сендер рухани жаңғыртасыңдар деп, ана мешіттегі шақырып алып, олар емес рухани, олар қариялар жаңғыртады рухани мінекей. Міне, ана қариялар, ақсақалдар мектебін ашу керек. Айналып келгенде әр ауылда әр бір жерде ақсақалдар мектебі болып енді мына елшілік деген енді мен сөзсіне қабілеті қазір мысалы менің өзім көп Абайдың да көп сөздерін әлі ұғына алмай жатым әлі мен өзім бірақ менің ұғынғанымды кейін осы мына замандар көбісі 5-6 жылдан кейін ұғынады қарады қазір біз алға кетіп қалдық біз ата жолының өз бірімізді қазір түсінбейміз ана ақбусынтылар біздің жазып жатқандарымызды түсінбейді өйткені нағыз ұғынатын Құранға үніне жалғанып атқан солар әрқайсы басы алды 45 рет оқыды 5-10 оқып атқандар бар Құранды қазір қазақшасын оқып жатыр сөзді жетілдіріп жатырмыз дайындалып жатырмыз біз осы заманға қарай келе жатырмыз мінекей енді осы арқылы біз енді нені меңгеру керек ғылымды меңгеру керек мінекей ғылым болған жағдайда ғана біздің сол ғылымды меңгерген адамдар алқы тұлғалар арқылы ғана біздің дұға тілектеріміз Алла тағалаға жетеді қазір Алла тағалаға біз жете алмай жатырмыз біздің дұға тілектеріміз қабылдалмай жатыр сондықтан осындай жағдай болды дұға тілектеріміз жеткізетін ана отырған елдің ақсақалдарының түрін көрсең құлақтары қалқиып таз бастарын көрсе көше көресі мына гүл қойып жүр ана мүсін жасап оны қаяқтан жетеді бізге дұға 70-дегі жігіттер 60-дағы жігіттер енді сол дұға тілектерін жеткізуге тұратын біздің елбасымыз қазір жасы 78 келді бұл енді қазаққа дүние тауыпты емес құдайға осы рухани осыны жаңғырту үшін тұру керек еді ғой мінекей ол бірақ осының бәрін жоғалтып алды сосын амал жоқ біз 63-ке әлі толмаған біздер қазір осы аллаға дұға тілекті жеткізуші болып алдық мінекей қызметке бұл да дұрыс емес көрдіңіз ба бұл да дұрыс емес осыдан барып енді біз ана үлкендерге дікеңдеп әңгіме айтамыз қазіргі мынау сөз үзілмей ел үзілмейді деген Абай атамыздың даналығы ұғымы адам атамызға сөздің қасиеттерін үйретті деген мінекей Құранның ең бір негізгі мынау құнары да қасиетте осы айналып келгенде өзіміз мына қазақ халқы біздің діл қуатымызға сай болу үшін біз соған жанды өсіре алмай жатырмыз мінекей сол жанымыз өскен жағдайда біз жанымыз жетілген жағдайда ғана біз қазақ халқы бір бірімізді түсінеміз ондай жағдайда біздің арамыздан мінекей небір керемет әулиелік дәрежедегі ұрпақтарымыз шығады небір керемет бізден ақсақалдарымыз шығады мінекей аллаға тілегі жететін сол ақсақалдарымыз арқылы сол үлкендеріміз сол тұлғалар арқылы сол ғылымды меңгергендер даналыққа жеткендер арқылы біз алла қазақ халқын мына осындай қияметтік жағдайдан құтқарамыз ағайын сондықтан осы ойнасақ та мынау бір жағдай болған бір шалдың атым жүйрік деп шалдың шақшасын ала қашқан екен да сөйтсе шалдың аты мықты екен қуып жетіп сонда қайтып беріп айтты ақсақал ойнасақ та біраз жерге бардық қой деп осындай қазір жастар енді ойнап ойнап осы болдыңдар енді өздеріңе қасіретті тағдырларыңды бұзып жатсыңдар сондықтан мына үлкендерге қалай да мейлі ол намаз оқысын оқымасын басқасын біз үлкендерді тыңдап үйренетін болсақ үлкендеріміз сол жастарға ақыл айту үшін амал жоқ құран оқыр еді сол жастарға түсіндіру үшін ілімді ата дәстүрдің үшін өздері ізденер еді да сондықтан біз енді осы жас болып болдық қой енді қазақ халқы енді үлкейгеніміз дұрыс шығар енді